Алло. Кім, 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 кім? Саламатсыз ба? А, бүгінге бос орын бар ма массажға? Айбай, белім. Бағана жұмыста белім ауырды, массажға бар. Сен жұмысыңда ауыр нәрсе көтермейтін Ана ғой. Өзі істемеген, сұрашы, өзі істей ма? Сіз өзіңіз жасайсыз ба массаж? Әрине, өзім жасаймын. Айбай, белім. Барайықшы, жан кеттік. Осы жері ғой, ассалаумағалейкум. Бағана бір қызбен сөйлескенде сол кән. Мен ғой сол, жаңа менімен сөйлестіңіздер. А, сіз ба? Как раз менің жігітіме массаж керек болып жатқан еді. Иә, жаңа осыған кіргің келді ғой сен. Мен жазылып кеттім ше, белім. Сен өлейін деп жатыр едің ғой жаңа. Стройка істей беремін. Бетің кәдімгі цемент болып жатыр Мен деп тек жатыр ғой. тегіс міне бағана тегіс. Шугаринг істеді ме? Жат ана жерге. Жігіт. Ау, брат. Бұл ше уақыт жоқ, ей, бай, жатып жатып істеп берейін. Сіздерде не бар негізі, не жасай аласыз? Бізде японский спа бар, массаж бар. Ұстамай айта берсең. Еще андай не бар, спа ног, спа рук, барлығы бар ғой. Еще шугаринг бар. Ақ су бере саласыз ба? Чистка лица. Ақ су, ақ су. Ақ су. Арасында анау айтқан нәрселеріңізді өзіңіз де қолдансаң. Сен малсың ба? Когда маман қыдыруға баратыр, үйдегілерден сені ғана апарады. Е, маған да шай құйыңдаршы. Жоқ саған. Алматыға барып жес. Е, мына кондер зор болды ғой. Е, мен мына кондердің астына алып кірейінші, ысып кеттім ше. Кірмейсің, Алматыға барып салқындайсың. Жап есікті. Е, туалеттің есігін кім құлыптап қойған? Мен құлыптап қойғам. Алматыға барып шығасың. Е, әпше. Бүгін үйге жатпайсың, Алматыға барып қонасың. Жынды болып қалған балалар, е. Қорқамын ғой бір өзім, ақ күшік. Ей, Ринат. Әпше, білдім ғой, келетінін, дала жатқызбайтынын білдім ғой. Сезді ғой жүрегім. Ана астыңдағы столды берші, Алматыға барып отырасың. Жерге отырамын ба енді? Әпшені ертіп кірсін деп отыр. Когда өзің ақшаңа үйге кондиционер алдың? Тәте, сәл салқындап алайықшы. Кірмеңдер, ей. Тәте, сәл есікті ашып қояйықшы. Ей, ысытып жібердіңдер ғой мына тамды. Енді қалай суытам? Тәте, сәл салқындап алайықшы. 500 теңге. Болды, болды, береміз. Е, болды, уақыттарың бітті, шығыңдар. Е, тәте. Е, мына видеомыз сәл қызық болмай жатқан сияқты ше. Бізге нормально. Е, мына видео адамдардың тарифін ақтамайтын сияқты ше. Е, бізге бәрібір. Сізді ғой жамандайтын. Е, балта жайында тұр ма?